Сырым елі күрестің отаны саналады. Жыл өткен сайын даңқты палуандар түрлі додадан женіспен оралып, елдің намысын ту қылып жүр. Атаңызға айналған Оралбек Қожайгелді мен Асқар Шайхиевтердің ізбасарларына арнап жымпитыда жаңа зал ашылды. Алдымен күрес залының ашылуына себеп бер болған азаматтардың қатысуымен салтанатты рәсім ұйымдастырылды. Аудан әкімі бастап сөз сөйлеп тұрғындарды құттықтады. Спорт ғимараттың салынып пайдалануға берілуіне зор үлес қосқан Атымтай жомарт жандарға алғыс айтылды. Жаңа залдың ашылуы күрес өнеріне ықыласты шәкірттердің қатары қалыңдауы себеп болары анық. Енді 118 бала күрес орталығында еркін жаттығатын болды. Жаңа нысан күрес құмар ересектер үшін де айқара ашық. Тұңғыш сыр спорт шебер атанып, ол кезде деген біздің әйгілі тренер осы Бас Қазақстанға самбо күресін алып келген тарих ағамызды шәкірттер бұлар деген. Сол жалғасып келатыр. Енді мына жерде бүгін залдың салтанатты ашылуымен бірге қазір мастер-класс өтіп жатыр. Осы жас дзюдошы, самбошы жалпы күресетін балдарға жаңағы әлем чемпионы, Азия чемпион жігіттер келіп, біздің балдарға мастер-класс өткізіп, күрестің жаңағы тәсілдерін, халықаралық тәсілдерін көрсетіп жатыр. Ашылу салтанатына елдің құрметі ретінде балаларды күреске балып жүрген бапкер, самбо күресінен шеберлер арасында әлемнің 6 дүркін чемпионы Қазболат Құрмашев арнайы шақырылды. Дзюдодан жас өспірімдер арасындағы әлем чемпионы Нұрлан Исатаев та мейман ретінде шақырылып, шеберлік сағатын өткізді. С этого зала вышли олимпийские чемпионы, чемпионы мира, чемпионы Азии. Біріншіден мен осы залдың ашылуына шақырғандар үшін алғысымды білдіремін. Мен күресті жанына серік еткен замандастарыма өзімнің әдіс тәсілдерімді көрсетіп жатырмын. Сырым елі әуелден палуандардың көп шыққан жер саналады. Енді тіптен артарына сенімдімін. Залдың ашылуына шақырылған меманда күрес орталығында ұйымдастырылған шарада палуандардың шеруін тамашалады. Сырымнан әлем чемпионы шықты. Енді олимпиада жеңімпаз шықсын деген тілек білдірді халық. Лұқпан Елеу, Дәурен Қажиахметов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.